Қосымша сабақ өткізуге жағдай жоқ балаларды олимпиадалар мен жарыстарға дайындауға орын қарастырылмаған. Бүгінде Қожаберген Жырау атындағы нөмір 6-шы орта мектебінде 650-дей ұл-қыз білім алады. Бұл оқу ошағына шақталған жүктемеден 3 есеге көп. Ал кабинеттердің саны бар жоғы 18 ғана. Сол себепті мұғалімдер 3 ауысымда оқытуда. Босынып іздемей 40 минутта сабақ өткізуге ғана арнау барша ұжымның арманы. Ол жақын арада орындалмақ. Химиялық ластанудың түрлерін айта кететін болса, қазір 10-шы әсіныбында география пәні жүріп жатыр. Мұнда 24 оқушы білім алады. 40 минуттың ішінде ол қыздардың әрбірі тақырыпты меңгеріп үлгерулері қажет. Себебі қосымша сабаққа қалып жаңа ғана өткен параграфты бекітулері екі талай. Оған 6-шы мектепте бос кабинет қарастырылмаған. Бөлме тапшылығы қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі Арайгүл Мұқанованы да қынжылтады. Сабақ жоспарын жазып, дәптер тексеретін орын түгілі. Ұстаз дарынды оқушыларды олимпиада мен сайыстарға дайындайтын жер деп дал боламыз дейді. Біздің мектебімізде талапты да, талантты, дарынды оқушылар өте көп. Әсіресе біз Абай оқулары сияқты, Мағжан оқулары сияқты оқуларға көптеп қатысамыз. Сондай-ақ олимпиадаға оқушыларды дайындаймыз. Сол ретте бізге сәл қиындықтар туындайды, яғни мектеп балаларды сабақтан кейін алып қалып, қосымша дайындау кабинеттер жетіспегендіктен көп уақыттарымызды сонымен жоғалтып аламыз. Олай болмағанда ше сабақтан кейін де тіпті сабақ жүріп жатқанда да бос кабинетті табу қиынның қиыны. Орыс тілі мен ағылшынды балалар екіге бөлініп оқиды екен, сәйкесінше орын жетіспейді. Себебі оқу ұясында 30 сынып бар. Ал кабинеттердің саны технологияға арналған бөлмелерді қоса алғанда бар жоғы 18 ғана. Мұғалімдер мен балғындарға тиісті жағдай жасау үшін білім ұясы 3 жыл бойы 3 ауысымда оқытып келеді. Қазіргі таңда біздің мектепте 650-ге жуық оқушылар білім алуда. Жалпы біздің мектептің жұмыс қуаттылығы 231 оқушыға ғана шақталған. Биылғы жылы біз 3 бірінші сынып алдық, бұл 75 оқушы. Әрине, келем деген оқушылар тағы да болды, бірақ та біздің мектептегі кабинеттер тапшылық. Жібек Арықоваға бұл жағдай жақсы таныс. Нәзік жандының 6-шы мектепте 3 бірдей немересі оқиды. Ата-ана оқу ұясындағы білім беру сапасы мен ұжымның жұмысын жоғары бағалайды. Сондықтан балалары 6-ға толысымен ол балғындарды қайда апаратынын жақсы біледі. Бірақ ұзақ уақыт созып жүруге болмайтынын айтуда. Бірінші сыныпқа қабылдау маусымнан тамыздың соңына дейін жүргізілсе де, 2-3 аптада сыныптар лық толады екен. Бірінші маусым күні таңертең ерте тұрып, кезекке тұрып, басында мына бір 10-шы сыныпқа барған немереме әкелгенде сөйтіп түні бойы ұйықтамай осы мектепке кірейікші деп жанталасып келіп едік. Артынан да мінекей сондай қызығушылық осы мектепке балаларын берем деген ата-аналардың сондай ниеттері өте көп, сондықтан ылғи талас болып жатады. Мектепшінің іші тар болса да, дәліздері сондай тар болса да, осы сығылысып, идерілісіп таңертең сыймай атсақ та осы мектепке кіріп жатамыз. Бұл жас өркендегі 900 орынға шақталған су жаңа білім ошағы. Екі оқу ұясының арасында нендей байланыс бар деп ойлайтын боларсыздар. Жаңа жылдан кейін Қожаберген Жырау атындағы 6-шы мектептің ұжымы мен оқушылары осы нысанның қызығын көрмек. Алдағы уақытта жақын маңдағы орыс мектептерінің қазақ сыныптарда мұнда көшірілуі мүмкін. Шаруаны мамандар қарашаның соңына дейін аяқтаулары тиіс. Қазір нысанның ішінде әрлеу жұмыстары жүріп жатыр. Бұл мектептің оң жақ бөлігі. Оның екі қабаты да бастауыш сыныптарына арналған, ал сол жағына орта және жоғары буынның оқушылары орналастырылады. Келесі жылдан бастап оқушылардың дене шынықтыру сабағы дәл осы жерде өтетін болады. Маңайдағы үйдің кеш сүрілуіне байланысты жұмыстар да жуырда ғана басталыпты. Соған қарамастан мамандар шаруаны уақытылы аяқтаймыз деп отырмын. Спортзалдың аумағы 630 шаршы метрді құрамақ, ал дәл астында асхана орналасатын болады. Білім ошағының құрылысы 2017-нің желтоқсанында бастау алды. Қазір учаскеде 180 адам білек сыбана еңбектеніп жатыр. Шаруаның 90% атқарылды. Жұмысқа қолданылатын материалдардың барлығы дерлік Қазақстанда шығарылған. Дәліздері де кабинеттері де өте кең. Жиһаздардың бір бөлігі әкелінді, нысан, пандус және лифтімен қамтылған. Бір жарым ай ішінде мердігерлер ішкі сыртқы жұмыстарды аяқтап абаттандыруға көшетін болады. Аулада 6 балалар алаңқайы, футбол, волейбол мен баскетбол алаңдары орналасады. Сондай-ақ гимнастика мен жүгіруге арналған жолақтар да төселмек. Жалпы мектептің аумағы 6 гектарды құрайды. Су жаңа, заманауи технологиялармен жабдықталған білім ошағының құрылысына қазынадан 1,8 миллиард теңге бөлініпті. Эльмира Сыдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.